Испанияның корнарығы күшейгенімен елдегі тұрмысы төмен отбасылардан шыққан балалардың саны 2008-2014 жылдар аралығында 40%-ға көбейген. Бұл туралы Zero Hedge ресурсы жазыпты. Балаларына жартып жағдай жасай алмаған Испания осы көрсеткіш бойынша Еуродақ елдері ішінде 3-ші орында тұр. 1-ші орынды Румыния мен Грекия бермей келеді. Испанияда бұлаздай әлеуметтік қорғау саласы да ақсап тұр. Жас буын өкілдері мен жасы 60-тан асқандардың тұрмыс деңгейі әрқилы. Отбасыларды әлеуметтік қорғау саласына арналған инвестиция 2009-2015 жылдар аралығында 11,5 миллиард еуроға дейін азайды. Испанияда ересектер ғана емес, балалардың да халі мүшкіл. Қазір елдегі жағдай ушығып барады, деп жазады автор. Испаниядағы инфляцияның белең алуы да жығылғанға жұдырық болды. Еуроаймақ елдері ішінде осы елде ғана бұл құбылыс қарқын алған. Көмірсіз өмір. 21 сәуірде Ұлыбритания электр қуатын өндіруге қажетті көмірді күн бойы қолданбады. Бұл Британияның 1882 жылы Лондонда орталықтандырылған көмір генератор іске қосылғалы бері көмірден алғаш рет бас тартуы, деп хабарлайды BBC. Көмірсіз өткен алғашқы күн біздің энергетика жүйесіндегі түбегейлі өзгерістер басталғанын білдіреді. Қазір Ұлыбритания электр жарығын өзіне ыңғайлы саналатын түрлі қуат көздері дернен алады. Елдегі энергожүйе біртіндеп өзгеріп, National Grid осы өзгерістерге біртіндеп икемделіп келеді, дейді компания өкілі Корди О'Хара. Британдықтар көмірді 1990 жылға дейін орасан көп мөлшерде пайдаланып келді. Бірақ соңғы жылдары бұл шикізаттан бас тартуға көшті. Өйткені көптеген электр станциялары ағаш көмірі мен өзге де биоотынды қолдана бастады. Былтыр елдегі электр қуатының небәрі 9% осы көмірден алынған екен. Бұдан бір жыл бұрын бұл мөлшер 23%-ды құраған еді. Ұлыбританиядағы соңғы жерасты көмір шахтасы 2015 жылдың 1990-ында жабылды. Осылайша бірнеше ғасырлық тарихы бар кәсіп келмеске кетті. Федералды резерв жүйесі Deutsche Bank-ке тағы да айыппұл салды. Бұл жолғы жаза 156,6 миллион доллар мөлшерінде белгіленді. Банк шетелдік валютаны Волкер қағидатымен ауыстыру тәртібін бұзған үшін жазықты, деп танылыпты. Financial Times-тың жазуынша, Волкер тәртібі ақштағы банктердің өз қаражатына құнды қағаздар операциясына қатысу мүмкіндігін шектейді. Федералды қор жүйесінің ескертуінен кейін банк валюталық трейдерлерді бақылау үшін күшейтуге кірісті. Сонымен қатар қор талабын орындауға дайын екендігін білдірді, деп жазады автор. Биыл қаңтар айында Deutsche Bank сот дауын реттеу үшін ақшқа 7,2 миллиард доллар төлейтіні мәлім болған еді. Германдық банк 2008 жылғы қаржылық дағдарыс қарсаңында құнды қағаздар нарығында қателік жіберген үшін жазықты, деп танылған еді. Енді барлық айыптауларды алып тастау үшін Deutsche Bank 3,1 миллиард доллар төлеуге міндеттелді. Америкалық клиенттерге келген шығынды өтеу үшін банк 4,1 миллиард доллар қарастырып отыр. АҚШ тәуелсіздігі декларациясының пергаментте таңбаланған екінші көшірмесі Ұлыбританиядан табылды. Бұл туралы Гарвард университетінің ғалымдары мәлімдеді, деп хабарлайды Guardian. Ағылшынның Честер шаһарындағы мемлекеттік мұрағатта жатқан бұл құжатты Даниэл Аллен және Эмили Снеф есімді зерттеушілер тауып алыпты. Олар декларацияның пергаментте жазылған нұсқасы барын естігеннен кейін британдық каталогты ақтаруға кіріседі. Табылған құжатты жіті зерттеген Аллен мен Снеф бұл қолжазбаның шамамен 1780 жылдары Нью-Йоркте әлде Филадельфияда жазылғанын айтады. Бұл жазба 3-ші герцог Ричмонд деген атпен танымал британдық әскери әрі саясатшы Чарльз Леннокске тиесілі көрінеді. Бұл тарихи құжатты осы саладағы заңгерлік фирмалардың бірінде қызмет ететін ер адам 1956 жылы мұрағатқа тапсырса керек. Суссек декларациясының да көлемі ақштың ұлттық мұрағатында сақталған түп нұсқамен бірдей. Бірақ бұл жазба тігінен емес, көлденеңінен жазылыпты. Бұдан бөлек мұнда осы құжатқа қол қою тиіс адамдардың есімі араласып кеткен. Ал алғашқы көшірмеде бұл тұлғалар штат бойынша жіктелген екен, деп жазады Guardian.